Так, так, вроде адрес осындай. А, осы үй менікі, походу, иә. Так, өте керемет екен үй. Иә. Өте керемет екен, достар. Так, бірақ есігі чё-то ашық екен. Может, біреу ұмытып кетіпті. Так, қасымда менің бір сосед тұр екен. Бірақ бірінші мен өзімнің үйімді көріп алайын. Так. Керемет картина бар, қымбат картина. Так, мынау типа шкаф. Аха, түсінікті. Так, может, үй өте үлкен екен, бірақ мынау есік чё-то жабық. Не үшін? Так. Өте, вау, өте керемет, достар. Өте керемет екен. Так, жарайды, мен өзімнің көршімен амандасып келейін. Так. Опа. Есікті жауып кетеміз. Ей, көрші. Көрші. Мен сенің қасында тұратын боламын. Кімсің сен? Құры! Құры! Ей, е, мынауың ауру ғой. Ей, Құры! е, мынау ауру ғой чё-то. Неғып кірдің бұл жаққа? Так, достар, мені чё-то. Так, мынау ненің дауысы? Бір баланың дауысы сияқты, достар. Так. Чё-то баланың дауысына өте қатты ұқсайды. Бұл бала, иә. Ойбай, сосед жүр ғой мына жақта. Так. Үйіне кіріп, сол баланы көруім керек. А то мынау чё-то маньякқа ұқсайды. Ойбай, Келме маған! қаштық. Келме! Ойбай, мынауың жаман ғой. Ауру ғой мынау. Э, вот, келмеймін, брат, келмеймін. Не Ай, қарап жарайды, тұрсың? жарайды, жарайды, жарайды. Кеттім мен, кеттім, кеттім мен өзімнің бөлмеме. Так. Анау сосед чё-то подозрительный. Маған әлі қарап тұр. Әлі қарап тұр ма? Так, достар. Күн батқан соң мен оның үйіне кіріп шығам деген ойдамын. Себебі анау точно ауру, стопудово. Жарайды, қазір түнге шейін оны бақылап тұрамыз. Енді түн болған шығар енді. Так. О, керемет, достар, түн болды. Анау сосед ұйықтап жатқан секілді. Сондықтан да мен тез-тез кіріп шығуым керек. Так, тез-тез, тез-тез. Так. А, екінші этажда екен ғой. Жарайды. Так. Тыныш, достар. Так. Қайтадан анау баланың дауысы шығып жатыр. Қай жерден? Мына есіктен шығып жатқан сияқты. Иә. Достар. Мен осы бөлмеге кіруім керек. Бірақ бұны қалай ашамын? Бұның кілті керек қой. Түсінікті. Давайте кілтті табамыз. Мүмкін мына жақта. Өте керемет нәрселер жүр ғой мына жақта. Керемет. Так, осы садақты алайын, достар. Ойбай, қаштық. Ойбай. Келдім саған! Неғып келдің? Қаштық, қаштық, достар. Қаштық. Жақындама маған, атам. Ей! Қаштық, достар. Ей!